Шымкент әуежайының жаңа жолаушылар терминалы шілде айына дейін қолданысқа беріледі. Бүгінге дейін жұмыстың 85% аяқталған. Қазір құрылыстың екінші кезеңі жүріп жатыр. Аэропорттың құрылыс жұмыстары 85%-ға орындалған. Осы жылдың бірінші жарты жылының соңына дейін жаңа жолаушылар терминалын іске қосуды жоспарлап отырмыз. Бірінші кезең толық аяқталды. Екінші кезең бойынша қазір жұмыстар атқарылып жатыр. Терминал құрылысы аяқталғаннан кейін бұл жалпы қазіргі қолданыстағы әуежайымыз жолаушылар өткізу қабілеті 200 адам болатын болса, жаңа жолаушылар терминалы арқылы сағатына 2000 адам қызмет көрсетуге мүмкіндік беріледі. Жаңа терминал пайдалануға берілген соң жолаушыларға қызмет көрсету көрсеткіші 10 есе өспек. Бұл алдымен жаңа бағыттар ашуға мүмкіндік беріп, қалаға келетін турист саны артады дейді мамандар. Қазіргі әуежайдың қызмет көрсету аумағы 1800 шаршы метр болса, жаңа терминалдың аумағы 36 мың болмақ. Жалпы әкімдік тарапынан инвесторды қолдау мақсатында жаңа терминалға баратын инфрақұрылым жүйелерінің құрылысы жүргізілді. Оның ішінде жол салынды, ол жаққа баратын толық энергетикалық желілердің бәрі тартылды. Сонымен қоса әуежайдың алдынан жаңа үлкен автотұрақ салынды. Оның шамасы 6,2 миллиард теңгедей жергілікті бюджеттен ақша жұмсалып, әкімдік тарапынан инвесторды қолдау жұмыстары жүргізілді. Инвесторды қолдау үшін әкімдік инфрақұрылым желілерін жүргізіп, жол салып, автотұрақ құрылысын аяқтаған. Халықаралық стандартқа сай болатын жаңа әуежай терминалында 6 телескопиялық тарап қойылады. Яғни жолаушылар ұшаққа міну үшін сыртқа шықпайды. Және 6 гектар аумақта перрон құрылысы жүріп жатыр. Гүлдана Сидрасул, Талғат Абдинабиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.